Ақтөбелік ардагер Зинаида Ғұсманова соғысқа өз еркімен барған. Атанасы қанша қарсы болса да, қайсар қыз алған бетінен қайтпай, 42-ші жылдың сәуір айында майданға аттанады. Алдымен байланысындағы курста оқиды, кейін курс доғасына жіберіледі. Майдангер қыз сол жерде алғаш рет ұрысқа қатысады. Екінші Украин майданына дербес ұшқыш атқыштар ротасына байланысшы болып барған ол алғашында қатты қиналғанын жасырмады. Саусақтарымыз ісіп, байланыс құралдарының кетігін басуға шама келмей қалатын дейді. Әсіресе аяз күндер ауыр болған. Соған қарамастан қайсар қыз қиындықты жеңген. Оқ пен оттың ортасында жүріп жігерін қайраған. Сол ротаның құрамында Курск, Харков, Яссы және Кишиневті жаудан босатуға қатысқан. Ең бірінші аяғымыз жерге түскенде көргеніміз аяғымыздың асты қызыл алақан. Басатын жер жоқ. Біз оған өлі аттап жүрдік. Сосын уже аттайтын да жер жоқ. Как раз сол бой болған сол жерде. Харков түбінде қатты жараланып госпитальға да жатып шыққан. Сонда да елге қайтуды ойламай майданға сұраныпты. Оң жақ құлағының естуі нашарласа да сыр білдірмей байланысшы қызметін қайта жалғастырған. Ұшқыштарға талай жеңіс әперуге көмектескен ол әскери еңбек үшін және ерлік үшін медальдарымен марапатталған. Жеңіс туралы сүйінші хабарды Чехословакия жерінде естіген. Сол күнгі қуанышты ауызбен айтып жеткізу мүмкін емес дейді. Далаға шықсақ, ой, ұшу, билеу, гармон тарту, өлең айту, көшеде әлгі әйелдер, қыздар, чехтар барлығы тек қосылып кетті. Бір кәдімгі бір үйдің адамындай болып кетті. Ел көралып еңбек майданын араласады. Соғыстан қайтқан жауынгер Забит Ғұсманов пен отбасын құрады. Көп жыл Орынборда тұрып, кейін атамекенге қоныс аударады. 1981 жылдан бері Ақтөбеде тұрады. 4 ұл тәрбиелеп өсіріп, олардан тараған ұрпағының қызығын көріп отыр. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.